Anlıdır gülden kabar getirem. Altı akşam akşam. Zikir okul çatkan gizdi. Aksak temir geldi ordağa. Oradan alasladı. İslam dinine barlık küşümdü saldım. Çanam gelgen çülüsümdü kostum deydi. Жеримде жаудан қорғадым қалыппен бірігіп. Көп жетістіктерге жеттік дейді. Бірақ сол қалдырған жетістікті өз халқым жоғалтып алды. Оған түрлі себептер де болды дейді. Бірақ негізі кінәлі өздері екен қазақ халқы. Үлкен қателік жіберді аталып жол осы олқылықты толтырып кеткен шындықты қайтадан халыққа қайтарасыңдар дейді. Көп қазына тыққам. Оны да сендер тауып халыққа жеткізесіңдер. Құнды қазыналар, кітаптар, тарихи қолжазбалар бар дейді. Уақыты жақындады, тауып аласыңдар, ешқандай бүлінген жоқ дейді. Оны тапқан кезде де қазақ халқы өзі табады екен, мамандардың барлығы сол қазақ халқының ішінен шығады дейді. Бәрін қазақ халқы өзі жасайды. Қасыр шындығы бұрмаланды, сол шындықтың ашылып халыққа жететін уақыты келді. Осында ізденіспен тарих қайтадан жазылады. Өйткені осы алдыңғы ұрпақтардың барлығы қазақ халқы өзінің тарихын тіпті жартылай 50%-да түсінген жоқ, оқыған жоқ дейді. Соның орын толтыратын ғасыр басталды. Дұрыс, мынау бұның жаңа қазір бізде дайындап берген Құранда айтқан ғой, Мұхаммед пайғамбар ол үйретінде біреудің үйреткенін айтады. Сосын тағы да бір аяттар бар, оған басқа бір елден үйретеді деген бар. Бірақ сәбит деген аты шығады көп жерлерден атта, ол не басқа бір елден үйретеді деген ол кезінде мына біздің Ізбөрі деген кітап бар, осы қазір тарихи шежіре. Оның соны Алланың елшісі айтқан, бұл бұның аты енді бес таңба болады деген. Бес таңба болады дегенде сонда көріңіз ба, сол кездің өзінде де болжап кеткенде әлемде негізгі бес ақ таңба қалады. Ол мына араб таңбасы, кириллица, осында таңбасы, кириллица, осы орыспен деп отқан араб таңбасы, кириллица, қытайдың таңбасы, осындай сосын мына ағылшын таңбасы, осының бес таңба ғана қалады деген. Халық қазір осы бүкіл қуаттарын есі осы бес таңбада тұр. Сол енді сол кітапта шариғаттың негізі ол араб еліне дейін қазақта болған, шариғат қазақтан барған. Мына орамал тартудың өзін қазақтардан үйренген, көп нәрсені қазақтан үйренген, бірақ сол Құранда ашқан айтқан ғой, енді иман қазақта болған, сонда Укашадаға бата бергенде бұл ел Суайра жұлдызының ар жағында осы иман келтіретін болады дегенде түрік елін үлкен мән беріп кеткен ғой. Сол ел сонда Құранда тұр, ей Мұхаммед, сен Алла біледі, сен айтасың бұл ел иман келтірмейді деп айтады. Сонда не мынау иман іздеп келтіру деген, ол енді мынау өзінің Алланың берген дейсі бар, бір нығметі ғой. Біз енді сол иманды болу, ізгілік жасау, әйтеуір ештеңемен бұзба, орта топ, міне араб халқы соған жаратылған. Онан артық оларға мына ізденіп ғылым білім бұнені дамыту, заманға бейімделуді оларға жазбаған, орта топсыңдар деген сендер, шариғатты ғана ұстайсыңдар деген. Ал енді мынау тарихат, суфизм деген ол үлкен ізденісті қажет етеді. Ол үнемі жаңарып Алланың берген бұйрықтарын орындауды қажет болады заманға. Міне осыған байланысты соны Ілесбек Байжанов деген Шымкенттегі жігіт осыны жазды. Әлиасқар Байғұтұлы деген сол кезінде жазып кеткен екен. Соған маған аянмен көрсетті, мен ақыры іздеп тауып алдым, оған да адам жібердім. Сонда 70% рас болып шықты соның бәрін. Сол Ізбек Байжанов сол жазған, мен Әлиасқар Байғұтұлы сол ақсақалдың айтқаны менен, мен көп нәрсені тауып алдым, Алаш қаханның басын тауып алдым. Сол мына Ұлсай Емер анамыз екен алтын адам деген, сол сияқты көп мұрағаттар тауып алдым, бірақ мынаған оны айттырып, оны неғылған мүмкіндік бәрі жабық тұр оның бәрі. Соның бірі сіз енді тіл маманы болғаннан кейін сізге де бір не ашылу керек. Бұл мына таңбалар зерттеу деген болады. Таңбаны көру керек, мен соны күтіп әлі сіздің бұл алып жатқандығыңыздың бір әшейін тек қана бер жағына ғана, орта топтық деңгейінде ғана. Ал ана суфизм деңгейіне жеткен кезде соғылғанкен ол басқа құпия ақпараттар келеді. Ол қандай мынау сол мына күміс кесет тауып соны әлемнің нелері оқи алмай қойды ғой, үш түрлі нелерін мамандықтар келді. 26 таңбаны сол
kan sonda sol her bir tangada Orum, İstanbul, sonda kalalarının burunga atları tur. Kims kezide. Bizim tangalarımız sol. Sonu buruşun. Sonda niye bunu niye? Bu aynalık bilgende sizler olsa, ülkeyen kişiler sol, eyliler olsa, sonu körüp, sol arkalı yiyende, ol dil deyip, sonun var siz arkalı, sizden ana korpak nemirleriniz erken solar şıkat olama bulat. Biz köpürümüz bundaki. Bunu olsa nazar avdar verir. Olsa akbak ve akbaratlı kalayda şarkı gülü verir. Ol tek kana bir şey çıkasında, bırak ne gizgene, sizden jüreğinizde yazadı, sizden yanınızdan da ol kupya bilim, ol şıkbay kalı mümkün, bırak ol tübe aydak gülende, yerden ahiretke varanda siz özünüz okuyuz. Aa, buna bakın, olmağın bergen. Mine Allah'ın, senlerine ahirettin esindeki derecesi büyük bir söz, biz ahiretke osunda bilim dalıp gülümüz gülü. Biz ahiretten sonu, oyunun sonu senlerge sonu, onu ne men soldanıttan türlü son Allah Ta'ala senlerge miras kılat degenin özü sol. Arvaqsız iştenimizde derten bärimizde arvaq bulamız, biz ahiretke sonunda ne alıp getiremiz? Kazırgı buna maskartın esi, biz ahiretke varamız, jennetke varamız deyip. A ne alıp getiremiz? Kılım alıp getiremiz görüp. Barqasa sen neyini okuyusun? Kimge neyini üretesin? Eğer sen özün Kuraşin tarih hayvan bu ömür süretin bolsan, jurttuk üretinden men jindu ol. Olacakka barğandan keyin, Osmı sozum mı? Әйелдерге берген үлкен мүмкіндік бар. Ол мына еркектерге немесе еркектердің ұрығы арқылы әйел қандай әйелдердің қанына жазылады құпия ақпараттың бәрі. Соны Айша анамыз айтып кеткен. Сол мінекі сол арқылы, сол қанған құпия білім арқылы пайғамбарымыздан сол діннің араб елінің осы уақытқа дейін осындай биікте тұрғанын көзін себебіміз, сол пайғамбарымыз кезіндегі сахабалардың осындай соны меңгеріп құпия білімді сол діл қылып жазып кеткен әлі кезге дейін осы сонымен келе жатыр. А қазақ онан да жоғары тұрмыз біз. Біз әуелдердің ұрпағымыз. Біз осыны бірақ осыны соны білдірмеу үшін осы соғыс жатқан мына өзімізге ол басқа нәсілдер келіп жатқан. Мына ел билік болсын, бұрынғы жоңғарлар қойылған қайттан өрімгеген. Бұрын басқа елден келген бұрынғы сол жақтан келгендер енді қазақ еліне көтеру үшін биікке шығасын келгендер қазір солар аздырып алды бізді. Сендер латын таңбасы не болуың керек, анау ғана деп, соның бәрі сол бұрынғы өзің нәсіліне тартылу. Соны Құранда ашқан айтқан сендерді өзге ұлттың нәсілінен жаратамын деген. Ал, қане бар. Кеңістікте үлкен, кеңістікте екі үлкен қара тас сияқты зат болды. Үлкен ар жағынан бір ақ нұр түсіп тұрды. Сол екі тоғалшаның ортасынан бір жарық болды. Ортасына бөлініп, екі ортасына перде болып тұрды ма. Сосын сізді көрдім, ана кірпік қаққанша дереу бер жаққа былай өтіп жаттыңыз бер жағынан. Сосын Сарқытжан апаны көрдім. Одан кейін аспанда бір аспан денесі бар екен, сол жап жарық өте әдемі айланып тұрды. Сосын маңдайымнан көгілдір нұр соған қосылып, тоқтаусыз қосылып жатты. Бұның бәрі осы қазақстан көрсетіп жатқанда қазір бұның бәрі ертең жүйелеп мүмкін зерттейтіндер 9 үңгірден өту керек, яғни 9 қараңғылықтан. Біз 3 қараңғылықта тәрбиеленеміз ғой. Біздің өміріміз үш қараңғылық өмір үшке бөлінеді. Мына жастық шағымыз болады, мына балалық шағымыз болады. Ол балалық өмірден періштелікпен байланысты. Сосын мына мал қуатын меңгеру жастық шағы. Соны шәкәрімді атамыз ең маңыздысы орта жас деген. Мына орта жас. Сонан кейінгі мынау кәрілік шағы дейді, үлкендік. Соны пайғамбарым жас дейді, пайғамбарымыз болсын деп қазақ айтқан осы жас. Бұл үшінші кезең, яғни осы үшінші кезең бұл енді сол балалық перспективпен бірдей. Мына енді, ал енді жалпы неғанда ол 9-ға бөлінеді. Мына соны Шәкәрім атамызда жазып кеткен 9 қатын бірігіп бір ұл тапқан, толғап 9 қатын бірігіп бір толғатқан, бар бірігіп бір ұл тапқан, соған киім пішкен деп. Яғни 9 қараңғылықтан өтіп, жаңа осы мынау қағбадан сияқты қараңғылықтан өту, неден өту, үңгірден көрсету, осы 9 үңгірден біз өтуіміз керек. Мен соның бесеуінен ба төртеуінен Алматыда жүрткен, қазір мен 7-8 әлі 9-дан өтіп болған жоқпын мен әлі.
Мына осын қазір бұны бұған жаң сопылық, бұның бәрі тарихатшылар да білмейді, мән бермейді. Біздің пірімізге қол берсек болын дейді. Сол 9 үңгірдің бөлек-бөлек өзінің осындай тапсырмасы болды. Осының бәрі зікір арқылы біз кейін жүйелеуіміз керек. Қазір шашырап кетті, әртүрлі ақпараттар шығып жатыр. Оның басын қосып зерттеп жатқан жоқ, қайта бір мазақ қылып не көріп жатыр бұлар деп. Біз соған жеттік, бірақ енді ертең осының бәрі жазып қала беру керек. Жазыңыздар, дәптер алыңыздар, ұрпақтарыңызға бәрі қалай кейін зерттейтін нәрсе болады осында. Зерттеледі. Ал қабыл болсын. Маусымның 17-сі кешкі зікірден хабар келтіреміз. Ал мырза. Бүгінгі зікір үш құрылысқа ем түсті. Сосын мынандай көрсетті, ана жатырын көрсетті, сосын баланың жаңағыдай ең басты бастапқы жұмалықта, егер ана жалаңаш жүрсе, сол бала қараланып, тектен ажырат деп түсті. Тіл азар, сосын бала өскенде тіл азар, мазасыз болады, сосын жаман жолға түсу тез өскеннен кейін, сосын өмірден түңіледі, қол жұмсау деген сияқты, сосын ары қарай өскен сайын баланың мінезіне тікелей байланысты. Я осы туралы, киім туралы көбірек ролик сияқты ма, көп тарату керек деп түсті. Мектепте мысалы денсаулық туралы бар ғой, бір неле бағдарламалар, соған кіргізу керек деп түсті. Келешек ұрпақ деп, денсаулық келешек ұрпақ деп, жарнама, сурет әр жаққа іліп үру арқылы алдын ала қамтану керек, кеш болмайды ойлану керек деп, осыған көп мән беру керек деп түсті. Енді бұл қазіргі қазақ халқын қолдан қырғын жасап жатқан перғауын кезіндегідей, мына елбіліктің саясаты ол, мына жалаңыштану. Әйелдердің қол қан ұят деген мәдениет деген болу керек та. Барлық жерде бұл өзің мәдениет шақты мекемелерде жалаңаш кіруге болмайды. Сондай бір тәртіптерді қалатын болса, сонда бірте-бірте халық жиналар еді, бір жағы денсаулық күзеледі ғой. Осы бірақ ол билік істемейді. Себебі неге? Олардың ана іштерінде тұрған сұмырайлар істетпейді. Басқа қорқыныш келеді. Бір айтса ол қорқыныш келеді. Сонда өздерінің қорқынышын өткенде ана сот болып отқан кезде қарап отсаң прокурорға ата жол десең болды бірден. Ата жол деп айтты ма? Ол сотталған ғой дейді да. Оның мағынасына түсініп отқан жоқ. Ол ана Құранда тұр Ибрахим жолы. Ата жол деген бұл Абай атамыз, Адам атамызды мүрші. Ата деген сөз ғой, ата деген адам, адамдыққа. Мына әже деген де сол, кемпір дегеннің өзі ана кемпір қазақпен байланысты. Мұның бәрі қазақтың сөзінде Құран, қазақтың сөзінің бәрі Құранның кітабы қарап тұрсаң. Жал аң аш дейді. Ана аң, архайонға айналады деп отыр ғой. Адам асылы аң, аш хайуан. Осының бәрі тұрған, бірақ енді оны қазір енді оны тек қана Құдай киіндіреді. Біз қанша айтқанмен де бәрі ел билік тыңдамайды, халық оны тыңдамайды, қаяққа баратын бұны Құдай. Осы мына тезірек осы халықтың арасынан қорқынышы мына Еуропа басқа халықтарда бас ауру осындай басталса көшеде жатып өліп қалған, сол кезде барып біз сосын мүмкін сонда жинала бастаймыз. Құдайдан қорықпаса, мына өлімнен қорықпаса ол қазір айтып киіндіреді деген ол мүмкін емес. Қайта сіздер де қазір мен өздеріңізге айтамын, мен айтып кезде осы дайындаған кезде мына жеңді жаптырдың, мойын жаптырудың қырғын соғыс еді. Аяқты балтырып жаптыру соғыспен осы үлгіні қалыптырды. Мен өзімнің ан кемпірім мойын жаппайтын тұғында жылан ұрлағаннан кейін тәңірдің бері бұл кеніп алыпты. Тастанан десем жоқ дейді, жылан ұрлады дейді мойныма. Сөйтіп Құдай киіндірді да. Сол сияқты ғой осы барлығында осындай қазіргі еркектерге қазір осындай қаншама еркектердің обалына қалып жатыр да. Еркектер деген бізді кәдімгі асқазан арқылы ғой бұның махаббатымыз. Сол ауру астан дау қарындас деген осы. Ал баян сұлу. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы кеш. Бүгін зікірде қоңыр әулем мен Қожа Ахмет Ясауи ата келді. Бүгін зікірде ішкі құрылысқа ем түсті. Өңіш тазартты, ақпараттарың нықталады, терең аласыңдар деп түсті. Қоңыр әуле басына ай сайын керуенге шақырады. Әлеуметтік топты зікір салған сайын судың көлемі көбейеді. Жалаңаштар келіп суды азайтады. Оларға суды аздап берем. Қожа Ахмет Ясауи қолдауға шықты. Ордаларды аластап кетті. Керуеншілер келіп басын тазартып білімді жаңартыңдар. Ерінбей көп оқыңдар. Ібіліс кедергі болады. Құранды көп оқыңдар дейді. Дұрыс, енді осы мына бүгінгі уақытта мына біз қалалы жерде болдық. Орда қалалы жерде әйтеуір халықты бір насихаттау, айтып жұмыс атқарды ғой.
Мына этажы болсун, бир бөлмөсүн ордак болуп, сондай-сондай болуп, бирок ул модерлардын мен каз жойду. Ол үйүндө бир адам дарыч жүрөтүн болсо, ол үйдө орда болуу мүмкүн эмес да? Бир адам. Болду, ол келип бузуп кетет. Биз мына үйдүн өзүнө кийде мына суу текшерүүгө анан мына кийген өзүн артына аластап, ичинен ис калып коёт да? Башка кирген. Сондуктан казыр мына орда, нагыз ордалар ауылдык жерлерде ашылат. Ауылдык жерде мүмкүнчүлүк бар. Сосын ауылдык жерден ар сол ар ордан кудук казуу болуп, мына 7 каладан 7 кудукту баса түштү го энди керүүнү. Бирок казыркы мына усак эртең болуп түсө берет, ар бир неден ауылдардан сондай орданын маанын кудук, сондай шифон суулар чыга баштайт. Биз энди соган киресебиз энди. Сосын Абылай хан атанын башында кудук пайда болду, экинчи кудук казылды. Сол сыяктуу эртең сол осындай турган ар бир ненин башынан әулиян бийлерден кудук казуу мен айналышуу керек. Соган дайындоо керек. Оңда мамандык керек. Яғни қа жерден су шығатын көрсетеді, сол жерден құдық қазуымыз керек біз. Мейлі мәшкүр жүрсін болып, атаның басынан болсын. Халық сол жерден шомылып, ана суменен тазаруды ұйымдастыру керек. Әйтпесе көп нәрседен біз ұтылып қаламыз. Сол барлық дәрі дәрмек суда тұр да сонымен. Ал сарқыт жанарға. Сіз зікір оқып бастаған кезде біраздан кейін Дәуіт қалықы басалам. Орданы аластады, батасын берді. Сіз оқыған зікірге Дәуіт қалиқ ассаламның зікірі қосылды. Мен сендерге зікірмен көмектесемін дейді. Кез келген жерден сұңқарлар енді оқиды ғой зікірді. Сол кезде ол кісі қасынан табыламын дейді сұңқарлардың. Себебі сендердің жүректерің таза. Бір Құран, бір пайғамбар деп тұрсыңдар, және аруақпен біргесіңдер дейді. Сондықтан көмек береміз дейді. Мешіттегілер қаншама зікір етсе де, олар аруақты мойындамағандықтан олар үнге қосыла алмайды екен. Алатын енді әзірше үлкен орда болмай тұр ғой, бірақ енді жаңадан орын алып жатыр екесіздер мен жайнақ деген жерде соған байланысты ғалиқ бассалам мынандай пікір білдіріп жатыр. Мына баратын жерлеріңе дейтін, әлі енді күз болғанша қар жауғанша бірталай уақыт бар ғой, сонда ең бірінші керегі дейді ұстахана дейді. Ұстахана дейді, кішілеу болса дейді, оған да өзім көмек беремін дейді. Содан кейін міндетті түрде моншаларың болсын дейді, кішілеу болса да ұстаханаға өзім көмек беремін дейді. Сол жердегі енді бас ұстаханашы біреу етеді ғой, енді мойнын алады ғой, сол хадис сүресін оқып отырсын дейді қазақшасын. Сосын өзім көмек беремін, жұмысы жемісті болады. Кейін үлкен орда болып жатқанда заманауи жаңа ұстахана болады дейді. Өйткені ұстахана өте киелі жер, темірмен жұмыс істелгендіктен шайтан малғұнның кіре алмайтын бірден бір жері сол ұстахана болады екен. Содан кейін монша тазалық үшін керек екен. Енді нан шамаларың келсе дейді, әзір енді үлкен наубайхана салу мүмкін емес, бірақ тамақты отынмен пісіру керек дейді. Нанды отынмен пісіреді, сонда оның тоқтығы да екі есе артады екен, қарны ашпайды екен. Бисмилламен пісірілгеннен кейін, отпен пісірілгеннен кейін одаған берекет кіреді дейді. Маған осылай білдірді. Дұрыс, мен де осы жобамда бар, осындай жасайын міндетті түрде. Мына нанды пісіруді ұстахана, енді қазіргі ұстахананың ол бұрынғы, енді дұрыс қой, мен қазір енді оған халық қарасын алу мұқтаж емес, сен пышақ анау жасаған ғой. Қазір енді ол басқа нәрселер, мынау осы бізге көріп жатқан шекараның өзіне де мынандай шығара несін қой деп жатыр, таңба. Сол таңбаларды шығаруымыз керек. Біз мына бейіттердің басына болатын сондай өз менде бір немде бар. Сосын жаңағы мен баста осы мына масхабпен енді соған бастадық қой, бәрімізді енді үйрендік, намазды үйрендік, оған ешқандай. Сонда осы мына ғалиқ салам деген сөз туралы мен біраз демалыста кейіннен сұраған кезде, ол тек араб тілді ғана ұлттарға дейді, мына араб тілді оларға. Біздегі ғалиқ салам анау деп айтуға, бәрі біз ана үнді бәрі бұзамыз, ол бәрі басқа ұғым болып шығады екен. Сондықтан араб сөздерін тек қана өзімізге сіңген тілдер болса, біз сол алдында қайталап қосуға болмайды екен. Бұрынғы замандарда айтылған кезде, біз ол кезде үн қанша дегенмен төмен болды, орыспен араласқан жоқ қой. Орыспен араласқаннан кейін біздің қазір үніміз жоғарылады, көтерілді. Сондықтан бізге біздің
Kudretti özünü sanım. Allah'ın elçisi, paygambar degen sözlerinin özü, o barlık nesini joğartır da. Sonda Ceyhan'ı, Davut paygambar deyip aytu gerek, ya? Davut paygambar, ya. Davut paygambar deyip özünü. Sonday sonday itini men aytu gerek, da? Man ауру калса да адет калмаган көлөнкө келер кезең мен сол адетин келгенде абай бол дейт умутуп кетпе жалганып дейди көлөнкөгө кайтып жалганып кетпесин. 4 жылга адетин өмүр бою жеңдетин деп абай атамыз айткан сол мына казиргі мына биз мына тахвалык болсун көлөнкөгө баштаганда соңгу биз ана жыл кийин карай ана көлөнкөлөрүбүз кайтадан жалгана баштайбыз. Sonra ana şakar matamızın aytkanı jastık şakka jettim, jastık şaktan öttim, balalıkka jettim degen söz. Biz sol kezir bolda kuat, sol kezde siz köp kıymıldadınız, eñbek ettin, her türlü amaldar jasadın, bırak onun içinde mına aql menen mınanday bir bayıp kıymıldarız koy. Sol kıymıldar, sol kuat da kilet. Sonda ana 40'ka gende katın kılık şıkırat deytin, 40'tan bastap ana kuatlar kele bastaydı koy. Onun bari biz öl men öttim onu gördüm özümün na kembirime bir günü tüsünde köset bir bir jab jas kız kelip tur özü jas kezinde student kezinde kısqa ketin sonda kiyinip alğan da ana düzeden joğarı kölek kiyip alğan mağan aytat sizin ayınızga kirim deydi sizin ayınızga kirim deyt men aytam nege giresin sen daretin joq men daretim bar deyt da daretim bar deyt Sonun jarayıp kirmeysin deyip son onıp ketken bir kese karasın bırak bir şakı 17 ma bir 10 şakı gün ötken kezde aa bir student kezinde öleğini aytıp süyüp baldardın özü ertip kiret maa aytıp tabi aytıngızçı deyip maa nesinep jur deyip da men tüsündüm ana esime tüstü aa ana kılık kep kirgen ekan koy dep sosun oŋaşa şıkırıp oturup alıp aytım sen koy mına ol student kezdeginde ne oŋ bar öt dep sen kazı özün sındıŋ mı bir jas kelinçek sıyaktı bir ne jürsüŋ dep de kılmıŋdar А сол қоям, сонда қазіргі қарасам көшеде кемпірлердің бәрі боянып не кеткен сол қалттар келді, бірақ ақы өспей қалған ғой. Көрдіңіз бе, бай, мына біздің сол қазіргі мына киіміңіз, мына осының бәрі ол ақыл мына киіміне қарап қарсалат, ақылына қарап шығарып салады деген орыстардан айтқан. Мінекей осы мына киім, мына өріс деген соған байланды. Өрісің әлсіз болатын болса, ана қылқтың кезі бәрі соң қайтып кетесің. Мына сол ана не қылатындар Өзін өзіне қол салатындар, осылардың бәрі сонда айтқан жалғаны, жалғанып кетеді. Сондықтан қазіргі мына айтып атқан соны түсінбей отыр мына Алатты әкесі мен атын қосатай. Айгүл Орынбек, Айгүл Қоқбай, ондай балдарым бар. Осы жаңа себебі болды, ол ондай деген аттар көп қой, бір жының несіне жалғанып кетеді, көлеңкеге жалғанып кетеді. Ана өзінің көлеңкесіне емес, сондықтан пәленшенің ұлы әкесінің атымен пәленшенің қызы деп сосын оп еп дегеннің өзі ол портал әлемдік тұрғыдағы бірақ осыны түсіндіре алмай жатырмыз біз қазақ боламыз деп біз өз балдарымызды өздерін сондайға байлап беріп жатырмыз да ана отырған әкесімен қоса аталғаннан кейін ана екі ат болғаннан кейін ана атқа сол атқа жалғанып кетеді ат арқылы күнәға ие болмаса егер сол әкесінің күнәсін егер де мен әкем күнәкар болып сондай тозақты жататын болса мен әкем кескір тоқ көрген деп айтатын болсам мен әкем күнәсін жалғанып кетемін кескір болып тұратын болсам әкемнің күнәсі өзінше менің күнәм өзінше болады осыны түсіндіру керек мына ұлы дегеннің өзінде бұл қорған ол тұрған мына алла тағала бекерден бері осы әр заманның өзінің жобасын береді деген ғой ал бір айландырғанды шыр айландырып жатыр әлемде деп салды сосын бұғы марал киіктің киесі бар деп сосын теңбіл жолбарыс көрінді көріністе содан кейін жауырын астында кірген жабысып тұрған көзден тазартты осы зікірде сосын шілде айында сондай бір сын айы болады екен сол кезде содан өткен қасиеттілердің асығы алшысынан келер деп салды. Жақсы. Қабыл болсын.